Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақтың тақырыбы бөлек заттардың әртүрлі жағдайлардағы суреттемелері. Алдымен A4 ақ қағазына цилиндр саламыз. Оның пропорциясын, яғни биіктігі мен енінің өлшемдері арақатынасын анықтаймыз. Вертикальды симметриялық осін құрамыз. Астындағы және үстіндегі эллипстерге арналған горизонтальды очтік сызықтар жүргізіліп, эллипстер салынады. Келесі кезең цилиндрдің горизонтальды жағдайындағы түрін саламыз. Заттың пропорциясы анықталады. Заттың төменгі қаптал жағының көлбеу бұрышын табамыз. Карандаш көмегімен заттың қапталдағы қабырғалары ось симметриясымен бірге салынады. Осы жерде перспектива заңдарын ескеру қажет. Үстіңгі, астыңғы эллипстің вертикальды және горизонтальды диаметрлерінің өлшемдерін анықтау қажет. A3 ақ қағазын алып, бірнеше заттардың нобайларын орындаймыз. Қағазды көлденең орналастырамыз. Заттарды салу барысында бізге жақын орналасқан сызықтарды анық қалыңдау қылып сызуды ұмытпайық. Ал бізден қашықтау орналасқан сызықтар керісінше жіңішке болады.
менен сабақ аякталды. Сау болуңуздар.